Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарлық тұрғындар масаның көптігіне шағымданып отыр. Қансорғыштардың көбейгені соншалық, жергілікті халық кешкі салқынмен серуендеуден қалған. Масанға таланған тұрғындар түрлі фото видеоларын әлеуметтік желіге жариялап жатыр. Олар шаһарда қансорғыштармен күрес мүлде жүргізілмейді деп ашуланады. Ал улау жұмыстары жоспарға сай жүргізіліп жатқандығын алға тартады. Павлодарда қол аяғы ісініп қышынған қарашаның қатары қалың, тіпті қансорғыштарға қарсы дәрілік препараттардың да әсер етпейтіндігін айтады. Бұл әсіресе үйде отырмайтын ойын баласы үшін қиын. Жылдағы көретін күніміз осы. Даже днем, когда жаркая погода. Вот они летают. Не гуляю, по комаров много. Грызут вечером, невозможно ходить. Гулять не получается, вечером из дома не выхожу. Биылғы маусымда ешкім дәрігерлердің көмегіне жүгінбеген, бірақ маса қанымызды ішіп жатыр деген суреттер әлеуметтік желіде желдей еседі. Бұған қатысты халаттылар пікір білдірді. В нашем регионе они не являются переносчиками. Маса инфекциялық ауруларды тасымалдаушы болып есептелмейді. Тек адамның организміне байланысты қышыну, ісіну сынды белгілері туындайды. Сондықтан маса жаққан жерде қасымауға кеңес беремін. Инъекция, покраснение тканей. Ал өңірдегі жауапты мамандар дезинсекциялық жұмыстар жоспарға сай жүргізіліп жатыр дейді. Жергілікті бюджеттен улау жұмыстарына 1,5 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Бұл 3 жылға бекітілген сомма. Биыл мұның 600 миллионы игерілмек. Дезинсекциялық жұмыстар жүргізу нәтижесі бойынша төленетін қаражат бұл тиімділікке байланысты. Егер тиімділік 80%-дан төмен болатын болса, техникалық спецификацияда көрсетілген мердігер ұйым өз қаражат есебінен дезинсекциялық жұмыстарды жүргізеді. Қала ішіндегі дезинсекциялық жұмыстарды жүргізетін мердігерлер әлі табылған жоқ. Ал облыс көлеміне қызмет көрсететін мердігерлердің шығын шіркеймен күресуге қауқары жетер емес. В целом у нас две бригады по 15 человек. Бізде облыс бойынша екі бригада ғана бар. Олар күні-түні жұмыс істейді. Шама шарқымызша жұмыс істеп жатырмыз. Біз масаны толықтай ешқашан жоя алмаймыз. Бұл физикалық тұрғыдан мүмкін емес. Мамандардың сөзінше, биылғы улау маусымы кеш басталған. Соған байланысты шыбын-шіркей дернәсілдері жылдағыдан көп көрінеді. Бізде қалалық мердігерлер әлі табылған жоқ. Сондықтан ауыртпашылық бір ғана компанияға түсіп отыр. Барлығы анықталса, екі бағыт бойынша жұмыс істейміз. Ал әзірге тұрғындарға төзімдік танытуға тура келеді. Зұлқарна Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.